Рахмет. Кафим Орда, қарапайым қала тұрғындарының пікірін естідік. Осы 15-ші сәуірде қабылданған заң арқылы тұрмыстық зорлық-зомбылықты біз азайта аламыз ба? Азаматтық пікіріңізді білсек. Енді көрдіңіз ба, азаматтық ретінде маман жағынан да мен айтып кеттім, бұл сот медицина сарапшылары бұны өкініш көрей жай-жай кездесіп тұрады. Күнде көрседі, күнделікті кездестіре десем де қателеспеймін. Өйткені осы біздің жас әйелдердікі, келіншектер осында тұрмыстық зорлық-зомбылықтың нелермен арыз жазғаннан кейін бәрі сот медицина сараптамасынан өтеді. Біз оны күнде көреміз. Таяқтың іздерімен, жарақаттармен сараптама өткен кезде, сол кезде енді сарапшы ретінде, азамат ретінде оның бәрін анықтаймыз. Не үшін қашан болған, кім ұрды деп, бәрі көбінше сол үйде болған жағдайларда сол күйеулер ұрып кеткен не қылады. Енді бұл заң менің ойымша өте маңызды, өте уақытты болды. Өйткені біз қазір естіп жүрміз ғой, біздің көрші елдерде қабылданбаған мұндай заң. Біздің осы бірінші қадамды осы біздің мемлекеттен басталып тұр. Өте маңызды, өйткені бұл қазіргі жағдай емес, ол біздің келешегіміз үшін, біздің жастарымыздың, біздің келешек ұрпақтардың, солардың келешегі үшін жасалып тұрған қадамды деп есептеймін. Өйткені естідіңдер, жылына вот біздің мемлекетте 400-ге жақын өлім, әйел өлім болады екен осындай тұрмыстық зорлық-зомбылық несінде. Салдарынан 400 өлім болады. Жақсы. Тахир мырза, біз заңды қатаңдату арқылы жауапкершілікті күшейтіп отырмыз. Себебімен емес, салдарымен күресіп жатқан жоқпыз ба? Жоқ, мен оны себебі қайда жатыр? Неге көбейіп кетті? Дұрыс, оның біз қазір енді жауап күшейгенмен оныкі ең бір маңызды себебі әлі қалып тұр. Өйткені біздің күресіміз біз тек қана салдарымен күресіп жатырмыз. Оны дұрыс айттыңыз. Өйткені себепті жоғалтпай біз оның салдары бітпейді. Өйткені оны жасыратын ештеңкесі жоқ, өкініш көрейін. Оның осы жағдайларынікі мен 90%-ын көп десем қателеспеймін, соның бәрі үйде сол мас кезінде жасалатын жағдайлар. Өйткені мастықта келіп ұрып соғып осында зомбылық көрсетеді, қорлап кетеді кейде. Оны бәрінің бала шағасы кішкентайлар үйінде көреді, соның бәрін бұл жақсы нәрсе емес, өйткені мастықтан болады. Көп жағдай мастықтан болады. Иә. Омен біз әлі меніңше біздің қоғамда қатты бір күрес жүріп жатқан жоқ. Өйткені айтамын, арақты алып ақшаң болса арақ құйылып тұр ғой магазиндің бәрінде, ресторанның бәрінде арақты ішіп мас болып қанша семьялар соның ішінде қиналып жатқан. Оның бәрі жоққа шығармай, себебі бітпей, оның салдары меніңше бітеді деп ойлаймын. Иә, жауапкершілікті күшейттік. Оныкі жауапкершілік күшейткенмен, бірақ енді үйінде сол зорлық көрсетіп жатқан адам мас болса, ол заң соның басына келе ме? Заң басында тұрмайды ғой. Заң басында тұрмайды, ол жауапкершілікті білмейді, мастықты істейді де ертеңгісіне есіне келеді, мен айтып өзіне ақтайды, мас кезінде жасап қойыптым дейді. Бірақ соның бәрін біз жоққа шығармай, сонымен күреспей, оның салдары не? Қазір енді жауапкершілік тартатын жағдайлар көбейгенмен, бірақ бітеді деп ойламаймын. Жақсы. Осы қазір Асхат мырза, сіз Дамир мырза қарап отырсыз, қарапайым халықтың пікірін естіп білдік, көрдік. Осы заңға байланысты сіздің өзіңіздің маман ретінде алып қосатыныңыз бар ма? Ну, я полностью согласен с Тахиром Армединовичем, правильно подмечено. И считаю, что любой закон, который защищает наших сестер, матерей, дочерей, который стоит на защиту, это правильный закон. Дұрыс саң деді болесе? Да. Бұның қарсы шығып жатқан топта аз болған жоқ, білесіздер ме? Себебі бұның астарында салт дәстүрге қарсы шығатын болмаса, балаларымызды тартып алатын да бір баптар бар деген бір шу болып жатыр. Соған не дейсіздер? Жоқ, мен оны естідім, иә, бірақ біздің салт дәстүрімізді не үйде әйелін ұрып, бала шағасын
зор көрсөтөтүн сол бар ма? Жок, тармактары көп кой. Солардын ичинде ана өсүп келе жаткан баланын өзүнөн уруксат сурамайынча сүннөткө отургузууга болмайт. Себеби анын укугуна кире алмайсыз. Энди көрдүңүз бе, бала чага кимдики? Өзүбүздүн баласы. Аны кичинекей кезинен дурус тарбиялемесек, аны кийин ана айгалып уруп согуп, аны тарбия ма? Үткөнү бар байкайт. Ана балдардын кичинекей кезинен дурус тарбиялем, аны тек гана таяк менен тарбиялесең, менин оюмча келечекте алар тек гана күчтү сыйлайтын адамдар болот. Коркканды сыйлайт, күчтү сыйлайт. Ол бизге сол керек па, биздин урпактарыбыз келечегибизге? Менше ол дурус эмес. Жакса. Осы ретте мажилис депутаты Ермурат Бапи агабыз да кабылданган заң жобасына байланыштуу өзүнүн пикирин билдирген эди. Кымбаттуу көрөрмен, назарыбыз экранда болсун. Аталмыш пикирди тыңдап алып, студиядагы әңгімені жалғастырабыз. Көрейік. Біз енді мына осы залда отырғандардың көпшілігі әкең келе жатыр. Осыдан әкең келсін. Әкең сазайыңды береді деген тәрбиемен өстік қой. Осы тұрғыдан келгенде сіз қалай ойлайсыз? Біз мына әкенің ер азаматтың рөлін көтеру үшін бәлкім отағасы туралы заң қабылдауымыз керек шығар. Осы студияда отырған бес азаматта ер азаматтарымыз, әкеміз, балаларымыз бар. Әкелердің құқығына байланысты не айтасыздар? Жаңағы Ермұрат ағамыздың алаңдаушылығы. Жоқ, мен оны келісе алмаймын, өйткені біз ер адамды әйел кісі сыйлау үшін біз оны қорқытып сыйлатқызуымыз керек па? Күшпен біз өзіміздікі несін көрсетуіміз керек. Ер азаматтығымызды сыйлайтын қып. Оны күшпен ұрып соғып сыйлатқан енді ол дұрыс емес, өйткені біздің де қыздарымыз бар. Сол қарсы кісілер, солардың қыздары жоқ екен, сол қыздардың келешекті біреуінің қорлағанын бәрі қалай ма? Ешқайсы қаламайды. Біз тек қана біз қазір бұл заңды әйелдеріміздің қорқатындай болып отырмыз. Жоқ. Оны бізді ер адам сыйлау үшін ер адам болу керек. Сол кезде сыйлайды. Енді оны сыйламағанда ол қандай семьяда есептейсіз? Оның басқа жолдары бар шығар? Бұл сұрақтың астарында мынандай бар сияқты. Жала болып кетпей ма ертең әйелдер тарапынан күйеуіне? Сала жабылып, мысалы, түрлі жағдай болады өмірде. Сол кезде ер азаматтың құрып алмаймыз бар. Бірақ енді бұндай заң қабылдамайтын себебі емес қол. Ертең арыз. Не үшін арызда енді? Неге сізге арыз жазуы мүмкін? Не үшін? Неге үшін арызданды? Сіздің де қателіктеріңіз болады. Сол үшін бұл енді әлбетте ол бүгін ертең шешіліп кететін, өзгеретін жағдай емес қой. Біз сонысы келешегіміз деп тұрған соғы, қоғамдың келешегі біздің ұрпақтарымыз келешегі үшін деп отырмыз. Біздің қыздарымыздікі келешек, күйткені осы біздің қыздарымыз келешекті ана болады. Сол аналар бақыты болу керек, батырларды тәрбиелеу керек аналарымыз. Қорқаншақ балалар демес. Жақсы. Тамаша, рахмет пікіріңізге. Біздің шаңырағымызда өсіп жатқан әрбір қыз бақытты болса екен, тұрмыстық зорлық зомбылықтың құрбаны болмаса екен деген өзіңіздің жанайқайыңызды жеткізіп жатырсыз ғой. Дамир мырза, жаңағы депутат ағамыз Ермұрат Бапи мырзаның пікірін естідіңіз. Жалпы отбасындағы ер азаматтардың құқығына байланысты қандай заңдар бар? Здесь боятся, что перестанут женщину уважать. Есть поговорка: насильно мил не будешь. Поэтому отношения должны выстраиваться именно в таком ракурсе, чтобы было удобно жить как мужчине, так и женщине. И так сейчас в Казахстане назревает такая проблема, что бракоразводные процессы прям участились мимоверно, занимаем одну из первых строчек в расторжениях браков. С этим, конечно, нужно как-то бороться, но бороться в таком ракурсе, чтобы женщина боялась мужчину, или чтобы у мужчины были больше права, чем у женщины, и как-то угнетать, это неправильно. Заңға қайтадан оралайықшы. Заңда, мысалы, отбасындағы әкелердің, еркектердің құқығына байланысты қандай тармақтар бар, қандай баптар бар? Действует закон о браке, супружестве и семье. Там равные права. Родители, прямо прописано, родители имеют равные права, также имеют и обязанности.
перед детьми по содержанию, по оплате алиментных обязательств. И здесь не зависит, с кем будет проживать. Если ребенок будет проживать с отцом, то, соответственно, мать будет платить алименты. Если же происходит наоборот, что ребенок проживает с матерью, то, соответственно, отец уже оплачивает алименты. Поэтому здесь я скажу, что права уравнены. Есть, конечно, такой момент, что при расторжении брака обычно на практике до 10 лет ребенок проживает с матерью. Но это, опять же, на мой взгляд, это нормальное явление. Но при всем при этом, даже при проживании ребенка с матерью, отец имеет право на встречи с ребенком. Он может подать иск в суд об определении порядка общения с ребенком. Поэтому ребенок никак не будет ущемлен в правах в общении с родителями.